Болат Әбділманов 1960 жылы 10 қарашада Алматы облысы Ақсу ауданы Қарагөз Кеңғарын ауылында дүниеге келген. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, құрмет орденінің иегері, актер. Енді анамыз бен әкеміз туралы еске алғанда, мен енді өзімнің өмірге келген әке-шешемді және мені қаршадайымнан бауырына басып, өсіп жеткізген әке-шешемді айтуым керек. Енді мен өмірге келген адамдар, өнер адамдары, ол кісілер енді өнер саласындағы адамдар білетін, облыстық театрларда көп жыл қызмет еткен, қазір марқұм болып кетті ол кісілер. Қазақстанның халық әртісі Алтын Ружева деген кісі. Абай атындағы Жамбыл облыстық драма театрының алғашқы құрған, алғашқы қарлығаштардың бірі. Ол кісі көптеген образдар жасаған, рөлдерді ойнаған, басты рөлдерді ойнаған. Соны Ресейдің сыншылар кезінде үлкен баға берген қазақ сахнасында Островскийді тұңғыш ашқан актрисалардың бірі деп. Қазақтың басқа да ару қыздарын сомдаған, ол кісінің атында Талдықорған қаласында көшенің аты бар, Алтын Ружева деген. Енді әкем Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Оразғали Әбділманов деген кісі. Екеуі де сол өнерде де, өмірде де қатар жүрген. Оразғали Әбділманов деген кісі де үлкен рөлдер сомдап, кезінде 66 жылы мынау қазақ өнерінің қара шаңырағы Әуезов театрына шақырылып, Еңлік Кебек спектаклінде Кебек рөлін ойнаған. Театр сахнасында Исатай, Батырды, Сырымды, Атылын, Кебекті, Қозыны, осындай Қарагерей Қабанбай бабамыздың рөлдерін сомдаған. Мынау үлкен халықаралық театр фестивалінде 3 рет қатарынан ең үздік театр актері деген номинацияны жеңіп алған кісі. Мен өмірге келген кезде 1960 жылы октябрь айында, мен 10 октябрьде өмірге келген екем, содан кейін ол кісілер атымды, есімімді октябрь деп қойған екен. Содан кейін менің әжем мынау ол уақытта Талдықорған облысы Ақсу ауданы Қарагөз Кеңғарын деген ауылда тұрған бұл кісілер. Сол жерде жаңағы ең үлкен баласының қолында тұрған әжем. Бірақ сол үлкен баласының перзенті болмаған екен. Содан жаңағы ортаншы баласы жаңа өнер адамдар болғаннан кейін, сол отбасында мен өмірге келгеннен кейін әжем салып ұрып Таразға келеді. Жамбыл қаласы сол уақытта келіп, 40-нан шықпаған мені бауырына салып алады да, бала менікі деп ортаншы баласынан алып, жаңа өзінің ауылға үлкен баласының шаңырағына келіп, сол кісілердің бауырына салып, содан кейін менің арғы атам Әбділман деген кісі кеңестік дәуірде октябрь революциясына қарсы болып Қытайға кеткен, сондай ауқатты адамдар болса керек. Содан кейін сол әжем, сен неге балаңа октябрь деп ат қоясың, сенің атаң октябрь революциясына қарсы болған кісі деп, жаңағы әжем сондай адуынды кісі болған екен. Сол менің есімімді октябрь деген атымды өшіріп, атымды Болат деп қояды әжем. Содан кейін туған күнімді де өзгертіп жібереді, 10 октябрь емес. Сол өздерінің ауылға алып келгені 12 ноябрь екен, сөйтіп туған күнімді де 12 ноябрь деп өзгертеді. Сөйтіп жаңа үлкен баласында Мәзімбай деген әкем, Шәрбану деген анам, сол кісілердің отбасында мен жалғыз болып өстім. Ұлдан да қыздан да жалғыз болдым. Ол кісілер мал баққан қарапайым еңбек адамдары. Біздің тұрған жеріміз Қарагөз деген ауыл, сол атына заты сай Қарагөз десең ылғи Қарагөздер тұратын, есігіне құлып салынбаған, жетімін жылатпаған, жесірін қаңғыртпаған деген сияқты бір қазақи ауыл. Сондықтан сол ауылда менің жаңағы мені асыраған кісілер сол қарапайым еңбек адамдары болып мал баққан. Тауда, биік тауларда сонау Ақшынақ, Қарынгүр, Сұлушоқы деген Қытаймен шекаралас мынау ағынды Ақсудың жоғары жағында қасында ағып атқан Басқан деген өзен бар. Басы қан деген сөзден болса керек, енді Басқан деген сондай бір тау өзенінің сол бас жағында біз жазда сол 3 ай бойы мал бағамыз, қыста сол етекке түсеміз, құндауыт жерлерде. Солай қойшының баласы болып, жалғыз баласы болып өскем. Сондықтан енді өзің білесің, ауылда жалғыз бала деген өте сирек болады ғой ол уақытта. Енді былайша айтқанда алақандарына салып, жаңағы баламыздың табанында кірген шөңгі біздің маңдайымызға кірсін дегендей,
әкешім солай ерекше еркелетіп өсірді. Енді бірақ мен ерке болғанда ондай бір еркеліктің де өзі түр-түрі болады ғой енді. Мен ондай бір қатты еркелікке салынып, ондай бір ақмақ ерке болған жоқпын деп ойлаймын. Мектепті жақсы оқыдым. Спорт жағынан да, өнер жағынан да сол алдыңғы қатар балалардың бірі болып, мектеп қабырғасын өте жақсы бағамен бітірдім. Енді менің жаңа Мәзінбай деген әкем өмірімде маған ұрысқан емес. Өмірінде. Кейде болады, мысалы, әкем алдында трактор айдап жүрді. Сонда жаңағы даладан келет, егін салады, қыз егеді. Сонда трактор шаң-шаң топырақ-топырақ боп келет жаң. Кешке келет, шаршап келет. Мен сонда ойлайым, таңертең әкем осы көк трактормен үйден ауылда шыққанда өстіп шаң-шаң боп шыға ма? Деп намыстанам жаң, әкемнің трактордың шаң болғанына. Сол жерде мен әкем үйге тамаққа кіріп кеткенде, мен суды нені аламды, шелекті аламды, дәу көк трактор. Әргіні түк қоймай жаңа, жұп тастайым. Кәдімгі жылан жалағандай қып. Әкем таңертең тұрып, балама бұның не, бұл қазір қайтадан топырақ болады, бұл қайтадан май болады, бұл трактор емес пе дейді. Жоқ деймін, сөйтіп әкем жаңа қайтадан тракторды жаңадан заводтан алып келгенде айдап шығады. Көкпар шабамыз, көкпар шабатын кісілер. Ол уақытта бәрі көкпар тартады. Бәрі бір-бір батыр сияқты баяғы аттың үстіне шығып атты. Анау сөйлеп жатады, оған қарамайды. Көкпар талатты тартады, бір керемет жігіттер тартады енді. Мен енді баламын, көкпар тарта алмаймын, ол маңайға ешкім жолатпайды, бірақ қасында далақтап шауып жүрем. Содан кейін келемін бір күні, әгілер көкпар кешке дейін тартады, сон көкпар мылжа-мылжа болып жарамай қалады. Жаңадан ешкі тағы керек, серке алу керек. Сол кезде бір-біріне бүйтіп белгі беретін болу керек. Ой, болады, тартпайсың ба, тартпайсың ба деп біреу бүйтіп ойнайды. Мен жаңағы, келесіп жаңағы, анаты көкпарды ұстап, бүйтіп тартсам, жұлып кетеді ана қолынан. Ол енді әдейі жібере салады ғой енді. Мен баламын, көкпарды айтып алдыма алып, мұнда қауқарым жетеді. Ала салын үйге қарай құйындай. Енді атым жүйрік ешкім жеткізбейді енді. Құйындай келіп артынан топырлап бәрі келе жатады. Әкем деген мәз. Менің балам көкпар әкелді деп, ешкі деген көп, көп ешкі енді. Ешкі тез өседі ғой өзі. Жаңа бір серкен алады талдарға береді. Әкем сондай бір қолы ашық кісі болды. Сөйтіп бұлай қарап отырсам, ол уақытта да қазіргідей қу адамдар болды. Мысалы, қойшылар қой бағып жүретті, бір қойшы айтады мысалы. Ой, мен қой жоғалттым, дейді. Ол уақытта жылу жинайды. Жаңағы айтады, менің қойымды қасқыр қырып кетті. Болмаса, менің қойымды анау тау өзені ағызып кетті, бәленбай қойымды деп, елге хабар жібереді. Хабар жібергеннен кейін енді ағайыншылық ол уақытта өте не ғой, бір сапқозда 60-70 атар қой бар. Ал енді сол 60-70 атар әр қайсысы бір-бір тоқтыдан, бір-бір қойдан бергенде 60-70 қой деген жаңаға әкеп береді жаңа. Содан анау жаңағы кісілер сөйтіп жаңа мал жинап алады. Содан менің әкем бір күні бір қой жоғалды, қасқыр қырып кетті. Содан жаңағы үйден шешем айтады ғой, ей, енді біз ондай нені сұраған жоқпыз. Осындай жағдай болды. Енді сен де айтпайсың ба, қойын жоғалтқанын десе әкем, жоқ. Ертеңгіні қой бағалмаса, немене қой бағады деп, ертең сөзге қалам. Деп өзінің жоғалған қойын айтпай, жаңағы жылу жинатпайтын. Менің әкем, содан кейін әжем не пенсия алдырмайтын. Үкіметтің беретін ол уақытта 20 сом пенсия береді. 20 сом деген ол кәдімгідей ақша. Әкем айтады, сен неге шешесін айтады әжеме, пенсия алмайсың. Ертең күні ел айтпай ма, 5 ұлы бар. 5 ұлы болып тұрып, үкіметтен пенсия алды деген не деген сұмдық? Деп әжеме пенсиясын алдырмайды. Әжем сөйтіп пенсия алмай кетті. Енді анам Шарбанов деген кісі, ол кісі өмірден ерте кетті. Бірақ бетінде кішкене бір қалы бар, ақ қобаша, өте өңді әдемі кісі болатын анам. Содан кейін өте бір мейірбан аналар енді белгілі ғой енді. Соны жаңағы, бірақ ол кісі сол мен есбілгеннен бастап көп ауырды. Көп ауырды, ауданда жатады, одан Талдырғанның больницасында жатады. Кейін жаңағы туыстарымыз жаңағы қайнылары, жаңағы әртіс кісілер Жамбылға алып кетті, емдетті, Алматыға да барып емдетті. Бірақ ол кісі сол жаман аурудан 37 жасында, 36-тан 37 жасында, мүшел жасында өмірден өтіп кетті. Ол анам енді сондай бір, мен әгі ол кісілер малда болады, мен әжемнің қолында ауылда тұрып, жаңағы сабағы, мектепті оқиым. Содан кейін жаңағы мен каникулға шығамыз қыстың күні. Содан шешем жаңағы қаймақ жинайды, сүттің қаймағын. Сол мен келет дегенде 20-30 күн бұрын қай болды қыстың күні.
Сон базға жинақ болып, сон жаңа мынандай табақ-табақ қаймақтар. Шешем жаңағы менің сабақ оқығаныма, жаңа кісілердің алдында кітап оқығаныма, батырлар жырын оқығаныма мәз болып, осы жүзі нұрланып, өзі кішкене науқас болып жүрген кісі сондай кездерде керемет енді жүзі нұрланып, қабағы ашылып, енді ауырып адам кішкене қабағын түйіп жүреді ғой. Сол мен жаңа аналар бата берген сайын, аналар мені мақтаған сайын шешем ерекше жаңағы қуанып, баласының сондай бір жүретін. Осыншама еңбек етіп жаңағы сондай бір баласының өскенін көргісі келіп атана үшін сондай бір түн ұйқысын төрт бөліп менің барлық ерке мінездерімді көтеріп сондай бір қиындықты көрді мен үшін. Қаншама баласынан үміт күтті, бірақ сол кісілердің ерте өмірден кеткені, менің бірде бір шыққан тауым тұрмақ, бір төбешікке шыққанымды көре алмай кеткені менің өмір бойы өкінішім. Әжем де, ата-анам да, жалпы сен еш уақытта өзіңдің әлсіз жақтарыңды көрсетпе. Әжем айтатын, әр уақытта сені көкірегіңді көтеріп жүр. Көкірегің біреуге өзіңнің жағдайым осындай еді деп еш уақытта жауыңа да, шама келсе досыңа да әлсіздігіңді сездірме. Өзің көкірегіңді көтеріп, маңдайыңды ашып, бойыңды тік ұстап жүрсең, Алла Тағала береді. Еш уақытта әлсіздігіңді ешкімге білдіртпе. Ертең ол адам саған күліп кетуі мүмкін. Біреу түсінеді, біреу түсінбейді. Алла Тағаланың берген несібесі, берген ырзығынан артық ештеңе жоқ. Содан кейін айтатын, балам жалғыздың жары Құдай дейтін. Жалғыздың жары Құдай дегенде сол енді аға жоқ, іні жоқ, бірақ енді сол Алла Тағала жар болады деген сөз ғой енді. Әкем жаны жомарт адам болатын, қолы ашық адам болатын. Сол ауылдың сол уақыттағы қойшылары, сол уақыттағы сен адамдардың бәрі мен ауылға барғанда әкемнің артынан сондай жақсы сөздер айтады. Өйткені ол кісінің жаңа қолының ашық, жанын жомарт екені. Ауызбен әй деп айтқан жоқ ол кісі, бірақ өмірде мен сол кісінің жасаған тірліктерінен осылай болу керек екен ғой, осындай жаның жомарт болу керек, ағайын туысыңды жора жолдаспен қалай араласу керек, соның бәрін көріп өстім. Міне тәрбиені осылай алдым мен. Масақананың ішінде жаңағы шешем өзі маса бар ғой ауылда, сонда масақананы құрып қояды да өзі масақананың сыртында отырады да мен төсектен тұрғанда масақананың ішінде береді жаңағы шайды. Сол жаңағы мен маса шақпасын дейді ғой, мен масақананың ішінде отырып жаңағы төсекте отырып жаңағы шайды ішіп, содан бір Орал деген бір кластасым бар еді ауылда тұрды, Қамбылы Орал деген. Сол бір күні біздің үйге қонаққа келіп, андайды көрмеген, ол көп балалы үйде тұрған бала ғой енді. Әгіні көріп бір кино көргендей болған ғой, баяғы енді кинолардағы ханзаларды сүйтіп отырып нетеді, сол жаңа Орал осы уақытта айтады ғой, сонда жаңа шешесі өзі сыртта масаға таланып бүйтіп отырып, Болат жаңа масақананың ішінде Болатқа шай береді деп. Қазір кейде мен өзім ондай шыдамды емеспін. Балаларым бір кешігіп қалса, бірдеңені бүлдіріп қойса шыдай алмаймын. Сондай кездерде әкелерім қалай шыдамды, анамыз қалай шыдамды болған деймін. Сонда мен 7-ші класс танымнан айырылып қалғанда ойладым, анау Байдүйсен қандай бақытты, ана Серік қандай бақытты, Айдар қандай бақытты, анасы бар, әкесі бар, неге менің анам жоқ, неге менің анам ерте өліп қалды. Бүкіл класста жалғыз мен анасыз болдым да жаңа. Сонда айтады ғой, әгі әкем өлсе өлсін, шешем өлмесін, шекпен тоқып берсе де өлмесін дейді екен жаңа. Анасын, әкесін қадірлей алмаған бала, оны тірі кезінде құрметтей алмаған бала, ол еш уақытта азамат болып та жарытпайды, отанының да азаматы болмайды. Өзінің анасы мен әкесіне аялап құрметтей алмаған бала, ол ертең өзінің отбасындағы жарын, болмаса ата-енесін, жарының әкешесін, тіпті халқын, туысын қалай құрметтейді? Яғни баланың басында, миында сана болса, көкірегі ояу болса, көзі ашық болса, ана мен әкені құрметтеуден артық, соларды аялағаннан артық бақыт жоқ. Сондықтан сол әке анасын құрметтесе, отанының да бір кірпіш болып қаланатын үлкен азаматы боларына мен сенемін. Сондықтан ананың қабағын түсірмей, әкенің жүрегін жаңағы жабырқатпай, әр уақытта әр азамат, намысты азамат, әр уақытта сол биіктерге шығуға ұмтылып, сол жолда еңбек етіп, соған қызмет ету керек деп ойлаймын.